Өтеміз. Типа паркур не біліп шықты. Қатып отыр. Қара, ана не вообще? Қандай? А, ойын ұқсап. Шөппе өтеді қазір. Е, күтші ше мені. Е, мен рефук қалдым шөптен. А, мен түсіндім, қара, Асылбек, шөптен өтпейсің. Бүйтіп өту керек сияқты. Қара, шөптен мен рефук қалдым. Қара. Жүр, мен саған жетіп алайыншы. Не болып қалды сен жақта? Ә, сен ана шөп жүрсің ба, не? Мен әлі жеткен жоқпын. Енді мосттың астында жүрмін. Мост тұр ғой мына жақта. Сен не жүрсің ғой? Мынау не доптар? Менде жаман қатып отыр. Ей, о. О, шөпке енді келдім мен. Осы шөптен өт, ана алдыңдағы шөптен осы. Осы анау, анау, анау. Сен қайдасың? Күтемін. Ой, кіріп кеткен істенің. Шық давай. Бітті, менде қатып отыр. Ей, итерме. Итеріп кеткен несі мені лазерге? Лазерге итеріп кеттім ғой мен. Тупой. Е, қасқа. Е, туп, итермеш. Өзің кет лазерге. Итерім бүйтті. Тон, қалай екенсің бар ғой. Итеріп кеттің ғой. Итермеші адамды. Е, итерім бүйтті мына жақта. Сен мені итеріп кеттің ғой жаңа лазерге. Қасқа өзің түсіп кеттің. Өзің өле бер. Ай. Мен не керек болып қалдым. Мен кеттім. Что, блин. Паркурға соңына жету керек сразу. Көмектес маған, күтші. Күтпеймін, сен мені күтпедің ғой, чеш. Анау деген бір блоктағы блоктар ғой да. Еба, читерство, ана қара. Секіруін. Е, мына жақта невидимый жол, смело өте бер. Уә, өліп қалғансың ғой. Мына ағашқа тимеу керек сияқты ғой, по идее. О? Ағашқа тимеу керек, иә, бәсе, қолым ұшып тиіп кетіп өліп қалдым. Ағашқа тимейді мына жерде. Қиын екен бірақ та. Бірақ бізге бәрі. Мына жақта бір блок бар. Асылбек. Қай жерде? Мына жерде қарашы. Мына жақта. Е, мен ол жерде өтіп тастағанмын. Ол жерде өтіп тастадым ана. Оп-оңайды. Сол ғой. Бір попытка өтіп тастадым. Ой, өлә, не болды маған? Бірінші жерде өл. Тиіп кетпеші. Әлі кішкене қиын екен бар ғой. Да, тез тез жет маған. Күтпей ақ қой. Та, өліп қалдым. Ағашқа тимейсің анау. Ағаштарға ешқай ағашқа тиме. Тисең сразу өліп қаласың. Давай, жүр, жүр давай. Жүр. Болсайшы. Болсайшы. Ол жизнь бір қалды мен. Өлейін деп жатыр. Давай, давай, жүгір. Жүгірейін. Мә, сен не, екінші попытка өтсең, мен миллиард попыткадан кейін өттім. Айбай, өліп қалғансың ғой келіп. Бірақ, қайтадан бастаймыз ғой. Мен жаңа мына жерде өткен сияқты едік қой. Мен ол жерде өттім, жап-жаңа. Келе жатырмын сенің артыңнан. Аяқта читерство жоқ вообще. Читерство жоқ, шыны ұшын. Е, мынау қисайып жатыр ғой. Соны айттым. Не мынау? Не жолға тиін деп жатырмыз? Шірік ағаштар ғой. Мына ағаш емес, жер ғой мынау. Е, ана Майнкрафттағы жолдар емес па да? Солай сияқты. Иә, Майнкрафтта ұзын, ол блоктар ғой, ана жердің, сол ұзартып жіберген асты деген. Уай, өл. Қиын да шамалы. Ай! Қатып жатыр менде, сол үшін отырмын. Менде сол. Ой, қатпашы. Майнкрафттағы. Қара. Майнкрафтта блоктармен өтіп жатыр шешті. Давай, о, жетті мен. Е, сен жетіп кетіпсің ғой баяғыда. Күтемін. Қаяқта өліп қалдың? Қаяқта өліп қалдың не? Читерство бар. Қандай? Қара. О! Деген жоқпын, давай бол. Асылбек мына жақта, изи. Не, қандай изи бар? Қандай изи? Это ағаштың үстімен өте ма? Ой, ағаш тупоймын ба мен? Ағашпен үстімен өтеді екен ғой, жерге түсіп кетсем өтпейді деп. Е, қайдасың сен? Қашып кеттің ба не? Иә, мен сенің алдыңда жүрмін ғой. Е, ана жақта жүрген кім ол? Сен ба? Иә. Менде қатты тұрсам. Тупойсың ғой енді сен. Давай, болшы алдыға, қайдасың? Е, не мынау? Не жақ? Не мынау вообще? Білмеймін. Не мынау? Өлі. Түсіп кеткен несі? Құрттай блоктар ғой мыналар. Асылбек, сен каналың деген бар еді. Не мынау вообще? Ай, түспе. Ешкім қарамай ма? Қарайды да. Білмеймін. Сен өз өзіңді көрсеттің ба каналға? Білмеймін. Е, мына қисық қисық жолдар ғой. Не мынау жолдар? Күтемеді, я, тупой. Кімге айтады? Еще мына чекпоинт та жоқ па, не? Иә. Е, сен қайдасың, е? Айттым ғой, сен алдындамын деп. Нешінші десің? О, мынандай алуға бола ма, не? Бірақ керек емес. Ей, тупой. Е, ба, қаяққа тұрып қалдым мен? Қаяққа тұрып кеттім мен? Ой, осы жүре беруге болады екен ғой. А, нубтар. Ой. Мында өте берейікші, нормально өтіп. Мына жаққа барамыз. Мына жаққа барамыз. Мына жаққа барамыз. Мына жаққа барамыз. Түсіп кетеміз. Мен де басайын ба? Короче, мен басым істемейді да, шығып кетші сен. Ә, өзімнің елімізге айтайықшы. Паркур істемей ақ қой. Онда мен де сен жақтан. О, мінесі, кеттік, жүрейік, өзім жерімізге айтайық.